баршаларыңызға Аллах Тағала нәсіп етсін. Имам Азам Абу Ханифа, біз бәріміз имам ағзамыз, баршамыз имам ағзамыз деп айтқанды қатырамыз. Сол имам Азам Абу Ханифа күнде ертең анам тірі болсын, анам өліп қалмасын, анамның денсаулығы жақсы болсын деп күнде садақа беріп тұратын еді. Ал енді ата-анаға қызмет жасап жатқандар енді шариғат айтады, мына нәрсені жаса дейді. Ата-анаға қызметтерді бөлінеді. Кешеде айттық, соны бүгін нақтылап шегелеп берейін. Ата-анаға қызмет неде болады? Бірінші, денеңізбен қызмет жасайсыз. Денеңізбен қандай қызмет жасайсыз? Ата-анаңыздың қызметін аласыз. Ата-анаңыздың қызметінде боласыз. Қолына су құйып бересіз. Мұхаммад Муслим деген ғұлама әкесімен бірге сапарға шығып, сол әкесімен бірге сапарға шыққанда әкесіне суды жылытып берем дегенде, ол заманда баклажка жоқ. Таңға дейін құмғанды жылы су, әкем жылы суға дәрет алсын деп, құмғанды қолтығының ішіне салып, қолтығының ішіне таңға дейін бүйтіп қысып отырып, төгіліп қалмасын деп, жылы болсын деп, әкесіне соны жылытып берген екен. Әкесі қолын жуған кезде, ай балам, мына су оттың суымен емес, жүректің ыстығымен жылытты ғой деп, Алла риза болсын деп батасын беріп, сол бала сондай үлкен мақам, үлкен дәрежелерге жеткізген болады. Сол үшін ата-анаға қызмет бірінші денемеңізбен болады. Екінші, өмірлік жақсылық тілеп өтесіз. Бүгін тіледім, ертең арғын тіледім емес. Ол күн 5 уақыт намаз оқитындар күніне 40 рет айтады: Раббана ғфирли вали валидайя. Я Алла, мені кешір, менің әке-шешемді кешір дейді. Яғни ол тірі болса да, дүниеден өліп кетіп кетсе де соны айтасыз. Вали валидайя, әке-шешемді кешір дейсіз. Сондықтан ата-ананы кешірім сұрау бұл баланың міндеттерінің бірі. Екіншісі, ата-ананы ренжітпеңіздер. Үшіншісі, біз деген жақсылықтарымыз өте көп, келесі біз міндет қылатын әдетіміз бар. Мен жасадым, мен сені бағып жатырмын, мен саған киіндірдім, алтын әпердім, ана мен қазір хит болған Меккеге апардым. Барлығы бір хит болды, бір әке-шешесі Меккеге апару. Меккеге апаратын әке-шешенің өзінің сипаты болады. Сен оған қызмет жасап жүрсең, ата-анаңды сыйлап жүрсең, ата-анаңның таңғы атқаннан кешіп атқаннан дұға көрсең, сонда Меккеге апарғанда хай риза боламыз да. Біздікілер әйтеуір атақ үшін, абырой үшін апарып келді деген аты үшін апаратта содан аузын жап, енді апардың ғой сені Меккеге, енді тыныш отыр деп, оны төбесінен тоқпақтағаныңның бір тиынға керек жоқ, айналайын. Ары қарай шақырса бәрін тастап кету. Білесіздер ме? Тарихта пайғамбарымыз алейхиссалам бір уақиғаны айтады бізге. Журайж деген баланың уақиғасы. Сонда Журайждің әкесі, анасы өні қасына шақырғанда, Журайж намазда тұрады. Намазда тұрып, барайын ба, бармайын ба, намаз тастайын ба, анама жүгірейін ба дегенде, анасы қарғап жібереді. Сол ахуалда бір қызық оқиға болады. Сол ата-ананың сол тілегі, сол айтқанына ата-анаға итағат етіп, баланың намазда бүйтіп тұрып қалғанымен сөйлеген, өзі тарихта бесікте сөйлеген бала 4 бала сөйледі, бір риуаятта 3 бала бесікте сөйлеп кеткен дейді. Біреу Иса алейхиссалам, біреу Құранда келетін Ухдуд оқиғасындағы бала, одан кейін барып осы Журайждің баласы сөйледі деп айтылады. Одан кейінгі жаңа бір бала Юсуф алейхиссаламдағы кішкентай бала. Міне осы 4 бала бесікте сөйлеген. Соның біреуі осы Журайж. Яғни бір бала, бір әйел келіп, сенің балаң мені екіқабат қылып қойды деп айтқан кезде, баланың қатысы жоқ еді, Журайжға жала жабылған еді. Сонда ата-анасын сыйлап, ата-ананың мен намаздың ортасында тұрған бала келіп тұрып кішкентай балаға сенің әкең кім екенін айт дегенде, бесіктегі бала сөйлеп тұрып әкесінің кім екенін айтып берген. Яғни ата-ананың алдында осы ахуал бар. Сондықтан ата-анаң сені шақырды ма, тірлігіңді қоя салып жүгіріп бар. Не болды? Нағып шақырдың? Не болды соншама? Деген кішкене даусыңызды төменірек басыңыз, Алланың алдында бұл жақсы нәрсе. Одан кейін мына қабағын шыту, үрей көрсетпеу. Біз жақсы көріп едік, көрдіңіз барлығыңыз, бүкіл барлық жерге тарады, ана анасының бетіне бейт тұрып былшылық торт басқандар. Соларды білесіз бе? Бұл жарайды, бұл үйінде басса, бұл күнәсі өзінде еді. Күнәсі өзінде еді. Мына мен естіп отқан, әсіресе ең көп отыратын, TikTokта отыратын жастарға сіздерге айтып отырмын. Сен ата-анаңа риза қылмасаң, сен ата-анаңа прикол түсірсең, пранк түсірсең, ол сенің алдыңда, үйіңде ол. Оған сөз жоқ. Бұл бір күнә. Бір күнә бұл қалды. Енді бұл күнәдан да ауыр күнә істейсің сен. Қандай күнә? Бұны Инстаграмға немесе TikTokқа жүктегеніңде сен өлесің, сенің әке-шешең өледі, Инстаграмда бұл бірінен-бірінде қалады. Соны көріп бүкіл ғаламтор жоқ болып кеткенше, яғни қияметке дейін бұл жоқ болмайды. Қияметке дейін солардың елдің қарғысы, елдің нәлеті саған да жауапта тұрады. Осыны ұмытпаңыз. Ары қарай, ата-анаға қарай шамаға жеткенше жаңа киім алып беруге тырысыңыздар. Қымбат телефон кеше айттым, алып беріңіздер. Бар, шамаң жетсе, шамаң жетпесе жәніңді қинама. Өзіңнің қолыңа бүйтіп қымбат телефон ұстамай-ақ қой. Сенің әке-шешең ұстасын. iPhone деген дүние қазір хит болып тұр ма? Сол iPhone-ды әке-шешең ұстасын. Кеше айттым ғой, мен шалдардың, кемпірлердің арасында отырғанда маған мақтанып көрсеткісі келеді. Бүйтіп жарықтықтар қалталарынан шығарады. Өзі басамайды да.
қарап күліп риза болам. Сөйткенде кімді көремін білесіз ба? Сол бала, ата-ананың телефонынан баланы көрем. Қандай азамат бала екенін. Өйткені әке-шеше өліп кетсе сата алмайды ол. iPhone-ды 100 мыңға не алады? Ол 100 мыңды лучше тығып қояды біздің ата-аналарымыз. Сонда соны бала алып береді. Бала алып бергенде бүйтіп мәз болып маған көрсетеді. Мынаны айтып біліп тұрмын, алып берген. Бірақ айтпаса да ананың бетіндегі рахымынан көрініп тұрады да. Сондықтан Аллах Тағала ата-аналарыңыз бар кезде қуантып қойыңыздар. Бастарын жақсы шампундармен жуып қойыңыздар. Үстіне жақсы әтірлерді беріп қойыңыздар, сеуіп жүрсін. Сен сепкен модный әтірлерді сіздің ата-аналарыңыз сеуіп жүрсін. Өлгеннен кейін одан керек жоқ. Пайдасы жоқ. Одан кейін енді жарайды, жаңа киім алып беремейді екенсің сен. Шамаң жетпейді, жас баласың. Енді барлығы шамасы жете бермейді ғой. Енді мен не істеймін десеңіз, кір киімін жуып берші сен. Мына ата-ананың аяғын жуып берген бар ма? Ата-анаға тамағын дайындап берген бала жоқ шығар. Ата-ананың басына шампунмен бітеп, езіп, арқасы қышығанда қасып, оның арқасын езіп берген қыз, анасының, әкесінің арқасын езіп берген бала сирек болып қалды бауырлар. Сондықтан бар болсаңыз, Алла риза болсын, сол қасиеттен ажырамаңыз. Жоқ болсаңыз, осы қасиетке келіңіз. Енді әкелеріміздің сақалы бар, сол сақалдарын алып беріп тұр. Енді әке-шешеге қызмет тілде болады, адам тілінде болады. Мен қысқа айтып отырмын, әрқайсысына жеке тоқталып, және біраз кеңітсе болар еді, уақытыма байланысты қысқарақ айтып отырмыз. Екіншісі тілде болады әке-шешеге. Әке-шешеге қызмет, тілдегі қызмет ең бірінші ата-анаға дұға қылу керек бала. Бар болса да, дүниеде жоқ болса да, бірінші сенің баланың ата-анаға қызметі дұға қылу. Екінші, дүниеде бар болса жақсы сөз сөйлеу. Үшіншісі, дауысын төмен басу керек. Кішкене дауыс әке-шешенің артық дауысы шықпау керек. Содан кейін қайырылған кезде, әке-шешеге қайырылған кезде, ғұламалар айтады, мынау аңға шығатын охотниктер бір нәрсені атады ғой. Атқан кезде жаңа құстың ба қанаты қайырылып, бүйтіп қаша алмай, біледі енді ұсталынатын бауыздалып өлетін біліп, сонда бұрышқа тығылған аң бүйтіп сүмірейіп, ана аңшының алдында сондай итағат қылып мойысып, сүмірейіп, қанаты сынып тұрған сияқты, тура осы ахуал балада болсын дейді. Әке-шешенің алдында тура осылай төмен бүйтіп сынып амал жоқ тұрған, ақсап тұрған бала сияқты, аң сияқты тұр дейді. Сенің алдыңда патшаның патшасы, сұлтанның сұлтаны, президенттің президенті тұр. Сондықтан сол ахуалға қаттырақ назар аударыңыздар. Екіншісі, жер бетіндегі ең үлкен авторитет сенің ата-анаң болады. Жер бетіндегі ең үлкен авторитет бұл ата-анаң болады. Арақ ішсе де, көшеде домалап жатса да, ол сенің әкең, ол сенің ата-анаң. Сондықтан Алла Субханала Тағала осы нәрсеге жоғарғы мән беріңіздер. Келесі, әке-шешеге қызмет сөзде болады. Әке-шешең сөйлеп жатқанда сөзін тоқтатпа. Сөзін тоқтатпа, айтып болсын, ұрысып жатыр ма? Сен ұрлық қылма деді. Сен итақта ұрлық қылмаған баласың. Мен ұрлық қылып жатқан жоқпын ғой, маған неғып айтып тұрсың бұны? Деп айтпа. Үндемей хоп деп тұра бер. Ұрлық қылма десе, жарайды, қылмаймын да. Даже сөз қоспа, үндемей басылды төмен қаратып тұра бер. Неге намазда тұрғанда бүйтіп кекірейіп тұрмаймыз біз? Имам Азам Абу Ханифа мазхабында кіндіктің астына қояды қолды. Неге? Өйткені мына қолды бүйтіп адам хушуқ дейді, бүйтіп сүмірейіп тұрады. Бүйтіп сүмірейген күйде тұрады жаратқанның алдында. Қарның керіп тұрмайды. Қазір ғой бәріміздің қарнымыз шықты да, мына қолымызды кіндіктің астына жетпей қалды біздікі. Мынаның үстіне шығып кетті бәріміздікі. Сондықтан тура сол сияқты ата-ананың алдында кішкене бүйтіп еңкейіп тұр. Енді қарның шығып кетсе, қарныңа бүйтіп ең болмаса басыңды соның үстіне қой. Сондықтан бұл дұрыс нәрсе болады. Ары қарай әке-шешемен қалжыңдаспау. Қалжыңдап прикол дегенді қойыңыздар. Бағанағы пранкты былай қойыңыз. Даже қалжыңдап, кейбіреулер өз әке-шешесін жаңағы күлсең кәріге күл деген сөзді, бұл жерде ақымақтық сөз, бұл сөзді әке-шешеге күлуге лайықсыз. Ертең сен күлесің ба, сенің балаң сені жылатады, асықпа. Әке-шешесіне күлген бала жылап өтеді бұл өмірден. Келесі, әке-шешенің қайсыз жағдайда қалдырмауға тырысыңыздар. Бір сөздерді айтып, әке-шеше түсінбейтін сөздерді айтып, оның жаңағы современный қазіргі мынау жаргон дейді ғой, қазіргі тілде. Сондай нәрселерді айтпауға тырысыңыздар. Ал енді кешегі айтқан ең негізгі мәселеге тоқталамын. Қазір мынандай ауруым бар, тіл, көз, дуа көбейіп кетті қажеке деп мені ойбай дуалап кетті дегендердің барлықтарыңыз жақсылап естіп алыңыздар. Мына 7 ауру бар. Осы 7 ауру ата-анасына ренжіткен балалардың барлығының ауыратын 7 ауру бар. Бұл 7 ауру мына дем салудың алдында мен сұраймын, қандай адамсың деп. Соның біреу ең екінші екі мәселені сұрап алады. Біреуді мұсылман қызды бірінші ата-анасына ренжітпеген ба? Ата-анасы ризамын деп тұратын болса, онда әйелін мұсылман қарындастың абыройын төкпеген ба? Бұл екінші орында. Осы екеуі в порядке, яғни жайында болса, онда ғана адамға жын тиген болып есептелінеді. Бірінші ауру. Адамның жүрегінің қатал болуы.
Адамның жүрегінің қатал болуы, адамның жүрегінің қатайып, рақымсыз, мейірімсіз болуы. Көп ата-аналар айтады, балаларына кейде көңілі толмағанда, осыған қай жерінде қателесті екен? Менен қай жерінде қателік кетті екен осы? Мен ондай емеспін. Әкесі ондай емес. Бұл қайдан туылды? Бұл қандай бала болды? Деген сияқты ғой. Бір мұғалім жиналыста біреудің әкесін ұрысып жатыр дейді, шақырып алып, жиналыс жасап, директор. Сізге қарасақ керемет адамсыз, өзіңіз де жақсы адамсыз. Мен сияқты бір сопы болып қалған біреу екен, "Ей, мынау жақсысыз. Сіздің балаңыз не деген оңбаған? Не деген оңбаған?" десе айтады дейді. Әкесі ештеңе айта алмай, "Мен арақ ішіп жүргенде туылған бала ол" депті. "Мен бұзақы болып жүргенде туылған бала" депті. Сондықтан біз ата-анамызды бірінші нариза еткеннің бірден бір дәлелі ол жүрегіміздің қатайып, бізден туылған баланың жүрегінің қатайып қалуы содан болады. Екіншісі, балалардың жүйке ауруы, жаңа айтқан көзіне бір нәрсе көрінуі, шошуы, осы нәрсенің егер кішкентай бала болса сөз жоқ, мына үлкен өгіздей болып, ана аспан тіреп тұратын бассекеңдердің көбінің ауруы осындай болады. Сонда көп айтады, ана бюджеттің ақшасын жегеннен шығар деп. Жоқ, одан емес. Бірінші ата-анасының қызметін жасамай, ата-анасына ренжіткеннен болған оқиғалар. Үшіншісі, көздің көрмей қалуы. Көздің көрмей қалуы, әшке киіп қалуының, әшке кисе де оны көрмей бара-бара көздің жанарының басылып қалуы, бұл ата-ананың наризалығынан, әке-шешені ренжіткеннен болады. Келесі, денеге дақтардың шығуы. Дақтардың шығу немесе аурулардың, экзема, псориаз деп қазіргі біз айта береміз. Енді нақты оның діндегі, мысалы айтайық, дәл сол псориазды алсаңыз, ешкім нақты мынадан деп айта алмайды екен. Неге? Өйткені бұл гормонал, ең соңғы эндокринологқа барғанда, бұл гормональный ауру дейді да қоя қалады. Бүгінгі дейін ем жоқ. Бұның емі, бауырлар, ата-анаңның ренжіткеннен. Ата-анаңның барып қолын сүй. Ата-анаңның қай жерінде жүрегінде бір дақ бар. Сол ата-ананың жүрегінде дақ кеткен кезде сенің үстіндегі дақ кететінін ұмытпаңыз. Келесі, бала көтере алмағандар. Тұрмысқа шығып бала көтере алмағандар, көп уақыт жол ашылмағандар, бағы ашылмағандар, бір күйеуден бір күйеуге тиіп, бір қатыннан бір қатын ауыстырған барлықтарыңызға қатысты. Ата-анаңыздың жақсылап мәселесіне қараңыз. Ата-анаңызды ренжіттіңіз ба? Бұл нәрсеңіз болғанның үстіне бола береді, болғанның үстіне бола береді. Бұл ата-ананың да сізге қайтып келген нәрсе. Келесі, тым орынсыз салмақ жинау, семіре беру. Яғни мешкейлік, тамаққа тоймау, тамақтың дәмін сезбеу, жегені бойына дарымау, әйтеуір оның қызығын өзінің асқазаны көреді, асқазаннан кейін әжетхана көреді. Бұл осы екі нәрсе. Ішкенде кете береді, тым семіре береді, немесе ішпесе де семіре береді, немесе тым қатты арықтап кетеді. Аты жоқ, жөн жоқ кейбір адамдардың бейт тырысып, өзіне тырысып, ең соңында маңдайы тырысып қалатын себебі сол ата-анадан деп біліңіздер. Және жетіншісі, жын. Жынның бірден бір тиюінің себебі ата-ананың ренжіткендерден болады. Сондықтан, өйткені ол неге ата-ана ренжиді? Яғни ата-ананың не қатысы? Ата-ана саған қорған пана еді, сол қорған панаға сен кірес қойдың, ұрыстың төбелесінің әртүрлі нәрсе жасадың, әйелің сөзін сөйледің, досың сөзін сөйледің, кластасының сөзін сөйледің, әйтеуір не керек? Әке-шешеңді ренжіттің, сол ренжіткен жүректегі дақ, ол дақ жын шайтанға көрініп, сол сені қорғаның бұзылуының бірден бір себебі сол болады. Тіпті ғұламалар айтады, адамның көзі қазір қасиетті қадір түнде, оразада, Құран оқығанда, Меккеге барғанда, біздің көп дүние жүзінен келген мұсылмандар, кішкентай балалар Меккеде қаратасты бүйтіп жылап көрген кезде жылайтындар бар. Көп адамдар біздікілер жылай алмайды. Мен бір үлкен ағам бар, 80-ге келген қасында ақсақал Қағбаға бүйтіп қарап тұрсақ, мына жерде бір арабтың баласы жылап жатыр екен, 11-12-де күнәмді кешір, не деп айтып жатыр деді? Раббана күнәмді кешір деп айтып жатыр деп айтсам, ана кісіге беріп жатырмын. Мына кісі айтады, ой Аллам, мына балада күнә жоқ қой қажеке, нағып солай бұлай жылап жатыр. Неге мен жылай алмаймын дейді? Сол адамдардың бағана айтқан бірінші сөзге келді, ауру бірінші кесел жүректің қатып қалады екен. Адамның не көзінен жас шықпайды, не құлағына сөз ұқпайды, сөйтіп қақырайып кекерейіп қалатын себебі сол. Сол үшін ата-ана бұл жұмсақтық. Тарихта Уайсал Қарани деген үлкен ғұлама өткен. Сол Уайсал Қарани рахимахулла, Алла о кісіден риза болсын, радиаллаху анхум деп айтылады. Ата-анасының алдында тарихта бір бала болған екен, анасының бойы, мысалы айтайық, бірде
60, бірде 20 болса, бірде 50 болса, немесе бірде 70, бірде 80 болса, баланың бойы бірде 80-нен емес, бірде 92 метр болса, сол менің бойым анамның бойынан биік болмасын деп, тарихта жалғыз бала өткен екен, үйде көшеде жүргенде, тігі жүрген үйге кіргенде бүкірейіп бүйтіп басып жүреді екен. Мына анамның бойынан үйде биік жүрмейінші деп, сонша дәреже, басқасын айтпай қояғын. Тек қана бойдың өзінде ата-анамнан биік болмайын деп басын иіп жүрген екен. Ата-анасы сол баланың денесіне жара шыққан кезде, мына анасы жалынып, елдің бәрі бала жылап үйге келеді. Ой, жылап келгенде не айтады? Ей алапес деп шақырады екен бәрі, үстін бәрі жара екен. Сонда жылап үйге келген кезде анасын алдында бүйтіп жылап еңкейіп тұрғанда, анасы ана бөлмеге барып ол жылайды екен. Я Алла, менің баламды барлығы арын төгеді, алапес деп айтады. Ей Алла, сен мені баламды жылатпашы. Я Алла, менің көзім көрмесінші осыны. Менің басқасын айтпай қояйын, я Алла. Менің алдымда бүйтіп тік жүрмейтін балам ғой бұл. Бүйтіп еңкейген осы жақсылығын ескерді, мына ауруы кетсінші дегенде, бүкіл денесіндегі ауру тартылып, тек қана оң қолының үстінде ғана кішкентай ғана әдемі бір нұр, мына печат сияқты ғана орын қалып қалған екен. Пайғамбарымыз кейін сахабалар осыдан таны деген, ол екінші риуаят, кейін бір уақыт келгенде айтылар. Сондықтан Алла субханала ва тағала баршамыз ата-анамыз тірі кезінде, ата-анамыз бар кезінде оның ахуалына, оның жағдайына, оның ахуалына қарағанымыз ең жақсы болады. Мына имам Ағзам туралы бір жақсы оқиғаны есім шалынып отыр. Имам Ағзам өте дана, үлкен ұлы ғұлама болған, барлықтарыңыз білесіз. Имам Ағзамның анасы бар еді. Имам Ағзамның анасын айттық, садақа беріп тұратын еді. Bir күні шешесімен отырса, анасы бүйтіп айтты: баласы ғалымның ғалымы, хадистің ғалымы, елдің бәрі осыдан мәселе сұрайды. Сөйтсе, анасы былай айтты: ей балам, мына ауылдың шетінде депті, Бәленбай деген имамба, молдама бір білімді біреу бар екен, бір ұстаз. Сол ұстаздан барда, менің мынау шариғатта бір сұрағым бар депті. Намаз, ораза, мына бұзыла ма, бұзылмай ма? Оны 100%-дан 100% имам Ағзам баласы біледі. Бірақ бұл баласы анау соның осының шәкірті өзі. Сөйтсе, баласын естігісі келмей, ана, сен анау анадан сұрап келші депті. Бір жақсы сөйлейтін имам депті. Соған барып келші деп айтқан екен. Сонда анасының сөзін тыстамай, имам Ағзам орнынан көтеріліп, өзінің шәкіртінің үйіне барған екен. Барып айтты: мен саған келдім, менің шешем саған жіберді. Мына нәрседе намаз бұзыла ма, мына нәрседе ораза бұзыла ма, осы сұраққа жауап бер депті. Ана барған ұстаз шәкірті көзі банка болыпты. Жай емес, көзі банка болыпты. Ей ұстаз, сіз мен не прикол қылып тұрсыз ба? Мені тексеріп отырсыз ба, ұстаз? Мені кешіріңіз, мен бір жерде қателік кетті ма? Не болды десе, жоқ, менің шешем саған жіберді, сенен сұра деп айтты. Өзің бере салмадың ба жауабын? Сен менен де жақсы білесің. Жоқ, менің анам сенен сұра деп айтты. Жауабын сен беру керексің деп айтты дейді. Жауабын бер енді деп, үндемей алдында бүйтіп тұрды дейді. Ал айтпесе, сонда қалай айтты, солай айтып, анасына жеткізіп бер дейді. Міне бауырлар, сондықтан сондай ұлы имам анасына сондай қызмет жасаған болса, сізбен біздің айтып жатқанымыз не болады? Сізде не болады? Бағанағы айтқан ауру, кесел, бұл нәрселердің барлығы осы ата-ананы ұмытқаннан, ата-анадан үзілгеннен, туған туыстан үзілгеннен болатындығы ақиқат. Тура осындай ахуал бізді ұлы имамдарымыздың бірі имам Ахмад бин Хамбалда болған. Имам Ахмад бин Хамбалда тура осындай оқиға болды. Имам Ахмад бин Хамбалда болған оқиғада, имам Ахмад бин Хамбалдың заманда Халқул Құран деген бір үлкен фитна болды. Халқул Құран деген Құран жаратылды деген бір сөз, қысқасы бір фитна, бір бәле болды. Сол бәле кезде имам Ахмад бин Хамбалды жазалысың деп танып, оны ұрды, оны соқты. Сонда ұрып соққан кезде бұл жаңағы жендетке бір өтініш жасады. Сендер мен ұрып атсыңдар, мен кінәлі емеспін деген сөз айтқан жоқ. Мен саған ұратын болсаң, бір ғана өтінішім бар деді. Қандай өтінішім бар деді? Мына қамшыңды ұрған кезде бетіме тимесінші деді. Бетіме тиіп кетпесін, соған қарашы деді. Неге оның бетіңді сонша ойымдап тұрсың деп еді? Менің шешем мына бетімдегі синяк, көгеріп қалған, жыртылып қалған тыртықтарды көрсе, шешем жүрегі ауырады деді. Өзі таяқ жеп, арқасына 15 рет қамшымен ұрып отыр, жазықсыздан жазықсыз. Сонда сол анасын ойлап отыр. Ей, мен виноват емеспін деп айғайлап отқан жоқ. Өздерің жауап берсін, жаңағы енді ұрсаң ұра бер, бірақ бетіме ұрма деді. Анам ренжігенін қаламаймын деді.
Ал енді ойлай беріңіз осы кезде. Сіз қанша рет осы отырған бәріміз, мен өзімді айтып тұрмын, менен қалса бұл уағыз сіздерге. Сондықтан біз қанша рет ата-анамызды ренжіттік, қанша рет көңілін таба алмадық. Бір нәрсе айтқан кезде қойшы деп кейінге қалдырып қойдық. Ертең сол күйде ата-анамыз кетіп қалса қандай ахуалда болатыныңызды өзіңіз ары қарай, әрмен қарай ойлай берсеңіз болады. Сондықтан құрметті жамаат мүмин мұсылмандар, Алла субхана ва тағала мынау Имам Бұхари бәріміз айтамыз, әсіресе мынау сәләфи жолындағы бауырларымыз, Имам Бұхари десе қылқынып жәндер шығып кетеді. Таң намазының уақытысы кірді, Алматы уақытысы бойынша ауыздарыңызды бекітпегендеріңіз бекітіңіздер. Қазір мына сөз, Алла разы болсын, дейін қойып тыңдап отырсаңыздар. Таң Алматы өңірі бойынша уақыты кірді, ауыздарыңызды бекітіңіздер. Ең соңғы уақыт қазір. Өйткені таң намазының азан айтылады. Сондықтан Алла субхана ва тағала, біз енді 15 минут ерте бастап 15 минут былай жылжытамыз деп келіскенбіз. Сондықтан тыңдай отырыңыздар ары қарай. Имам Бұхаридің туылған кезде көзі соқыр туылған. Сонда анасы бір кітаптарда 3 жыл дейді, бір кітаптарда 4 жыл тоқтамай тахаджуд оқып, я Құдай баламның көзін аш, я Алла баламның көзін аш деп дұға қылды. Бір күні түс көрді, түсінде Ибрахим пайғамбарды көрді. Ибрахим пайғамбар келіп тұрып, ей әйел, бар да қара балаңа деді. Балаңның көзі ашылды деді. Сөйтіп келсе, шын мәнінде баласының көзі ашылып, бала ойнап отырғанын көреді. Біздің аналарымыз 4 жыл тоқтамай дұға қылады. Біздің балаларымыз 4 ретте дұға қыламайды. 4 ретте дұға. 4 рет дұға қылса, көзін ойып, басын жарып тастайды біздікілердің көбі. Сондықтан Алла субхана ва тағала енді тарих қалып барайық. Мына балалары әкешем мен тыңды, әкешем жаман, әкешем мұрат, әкешем кәпір дегендерге қатысты. Тарихта ұлы пайғамбардың Ибрахим алейхиссаламнан сіздерге бір мысал келтіріп берем. Ибрахим алейхиссаламның Алланың пайғамбары болды. Алланың әмірін алды, пайғамбарлықты алды. Пайғамбарлықты алған кезде енді әкесі мұсылман болған жоқ, Азар деген кісі еді. Аллах Тағала Азар деген кісі, исламжан, зачем мен отвлекать етіп жатсың айтшы. Сондықтан ата-ананың дәрежесін көрсеткісі келді. Азар мұсылман болмады. Мұсылман болмаған кезде Ибрахим алейхиссаламды отқа лақтырды. Сонда қоштасып кетіп бара жатқан Ибрахим әкесіне сәламун алейк, сау бол әкешім, амандықта кездесейік деп өлуге кетіп бара жатқан Ибрахим әкешесіне дұға қылды. Енді оттан аман есен шықты да бірінші келіп әкесіне қайттан ассаламу алейкум деп амандасты да, я әбәти, әкешім менім деді, әкешім менім деді. Бәрібір отқа тастатса да, басқа қылса да, әкешім деп құрмет жасады, құрметті осыдан жасады. Біздің балаларымыз әкешеміз ақша бермей қойса бізді, әкешеміз біздің айтқанымызды орындамай қойса, ал орындау деген не? Тек қана ақша беру. Ақша бермесе, онда біз араласпауға дайынбыз. Мына Меккенің имамы 7 имамы бар. Соның біреуі Махир, біреуі Абдурахман бин Судайс. Біреуі Абдурахман Судайстың сөзі дейді, сіз шешесі ұрысқан кезде қарғай деген. Меккенің имамы болғыр, Меккенің имамы болғыр деп. Сол ата-ананың дұғасы қабыл болып, Меккенің имамы болдым деп өз сөз айтады. Тарихта адамзаттың екінші атасы Нух алейхиссалам. Нух пайғамбардың баласы исламда болмады. Исламда болмағанда Аллах Тағала бұйырды, балаларыңды, жақындарыңды кемеге отырғыз деді. Отырғызып өзімен бірге алып жүр деді. Сонда баласы кемеге мінбей қойды. Бала, мінші кемеге, мен сені жақсы көрем. Мінші кемеден мінбегендердің бәрі өледі. Әкетай, мен тауға шығып алам деді. Мен өлмеймін деді. Сөйтіп өлмеймін деді де, бірақ сонда кетіп баратқан баланың артынан дұға қылған әке, менің балам аман қалсын деп, кәпір баласына әкеге мойынсұнбағанда, лайса мен әхлик деп Аллах Тағала Құранда айтты. Яғни ол сенің семьяң емес еді, ол сенің балаң емес еді. Сондықтан біздің ата-аналарымыз осы сөзді айтуға мәжбүр болып қалады кейде. Бұндай бала менің балам емес, бұндай бала менен туылуы мүмкін емес деген сөзге жеткізбеңіздер. Ата-ана қалай болғанда да құрметке лайықты, қаншалықты дәрежеге лайықты. Мына мені тыңдап отырған 400 адам TikTokта, 200-ден 300-ге таяу Instagramда отырған, қайсыңыз әке-шешеңіздің басын жуып бергенсіздер? Осы жерде саусақпен салсақ, бір қолға ма, 2 қолға сиясыздар. Алла разы болсын істемегендерін істеп қалыңыздар. Ал істей алмағандар, мен қазір көріп отырмын, жылап отыр, мені қазір қарап отырмын, көзім шалып отыр. Ата-анам тірі болса, мойныма көтеретінем, басын жуып беретінем деген сөздерді айтты. Сондықтан Алла субхана ва тағала баршаларыңызға риза болсын. Ата-ананың қызметі, ата-ананың дәрежесін бір сөзбен жеткізе алатын сөз емес. Енді ең соңғы таң намазының уақыты кірді деп отырмын. Сондықтан ең соңғы бір риуаятпен осы тақырыпты түйнектеп жинақтағым келіп отыр. Бір жігіт қатты сырқаттанып ауырды.
бір жігіт қатты сырқаттанып ауырды, өлімге ахуалы барды, қазіргі тілмен айтқанда комаға кетті. Ес түсін білмеді, енді тек қана өлу ғана болды. Енді қасына періште келді. Ажал періштесі қасында тұрды. Жүр менімен бірге, сені осындай сабырлы Құдайдың жақсы пендесі екенсің, жәннетке кіресің деді. Қадамыңды бас деді. Бала орнынан көтерілді да жәннетке қарай, енді қайтыс болып рухы шығып бара жатқан бала ғой. Бүйтіп қадамды бір басты. Басқан кезде шыңғырған, жылаған дауыстарды естіді. Періштеден сұрады, мына жылап жатқандар кім деді? Мына жылап жатқандар кімдер деп еді? Бұл сенің достарың, ағайының, солар ғой. Олар көп болса бір күн жылайды деді, бір күн жылан сені ұмытады деді. Жақсы енді деді, екінші қадам басты. Екінші қадам басқан кезде одан да қаттырақ жылаған дауыс естілді. Бұлар кім деді? Жылап жатқан, енді сенің бала шағаң, сенің әйелің, әйел болсаң күйеуің жылап жатқандар деді. Олар көп болса бір жыл жылайды, бір жылдан кейін сені ұмытады олар деді. Жарайды, бопты деп, үшінші қадам басқанда ең қатты жан түршігетін дауыс естілді. Сонда айтты, бұл кім енді жылаған деп еді? Бұл сенің анаң, жылап отырған. Әкең деді. Бұл жылап отырған әкең және анаң деді. Бұл қашанға дейін бұлар жылайды деп еді? Бұлар сен өздері өліп қалғанша жылайды деді. Атанаң сен өліп қалғанша жылай береді деді. Сен қандай күйде өлдің, қандай жағдайда өлдің, оған қарамай атанаң саған жылай береді деді. Бұл сонда жылайды. Сонда бала айтты, мен анамның көз жасын қуанышқа ауыстырсам бола ма қысқа өмірдің ішінде деді. Қысқа ғана өмірге ауыстырсам бола ма дегенде болады деді. Сөйтіп, сол ахуалда баланы Аллахтың қалауымен бала өлмей көзін ашса, ананың баланың қасына телміріп, басына тигізіп, жан даусымен жылап жатқан анасы екен, бала көзін ашып, анасына қайта қауышты бауырлар. Сондықтан Алла субхана ва тағала сол ата-аналарымыздың дүниеде болса да, бауырлар, дүниеде болмаса да имандықпен қолымыздан келгенше қызметін жасаңыздар. Аллах тағала баршаларыңызға риза болсын. Өмірдің ұлы қазынасы, өмірдің ұлы дәрежелі мәртебесі бұл ата-ана болады. Сондықтан сол баршаларыңызға ата-анаңыз риза болатын халді жаратқан Аллах тағала баршаңызға нәсіп етсін. Енді бір 5-10 минут уақытымыз бар. Сіздердің сұрақтарыңызға жауапқа өттік. Ораза айында темекі шексе бұзылмайды. Ораза кезінде күндіз темекі шексеңіздер қанша рет айттық, бұзылмайды. Тахаджуд деген Аллах тағала ризалық үшін оқылатын намаз, құптан намаздан кейін таң атқанға дейінгі аралықта оқылады. Аллах тағала сол ғибадат ең ұлы ғибадаттардың бірі болып табылады. Қолға қойылған таңба жайында айтыңызшы, жарадан кейін қалған. Ұмытпасын деп қалады, тәубе қылсын деп тұр. Құдай соған қарап тәубе қылып жүрсін. Бұдан да зор болып кетпесін деген нәрсе. Әйелім анама сөз қайтарады, дауыс көтереді, оны не істесем болады? Ештеңе істемейсің, анаңа өзің жақсы қызмет қыласың, әйеліңе қол көтеруге болмайды, әйеліңнің боқтамайсың, әйеліңді ренжітпейсің, әйелің менен анаңның ортасында сен алтын көпірсің. Сол әйеліңнің сөйлеуіне сен виноватсың. Басқа біреу кінәлі емес, сен кінәлісің. Әйелді сондайға дәрежеге жеткізген сен кінәлісің. Сондықтан бұл сенің версияң, сенің әйеліңді жаңағы көбелер, мен әйелім кінәлі, менің әйелім осындай шешеме сөйлейді дегенде, енді ренжімеңіз, біреу айтпақшы, сен де сау сүйегің боқ емессің дегендей, сенен де бар. Сондықтан сен идеальный бала болсаң, идеальный әке шешеңнің қолын сүйіп, қызметін сүйіп, үйдегі бәрін ата-ананың қызметін жасап жатқан болсаң, сенің әйелің ешқашан ондай болмайды. Бұл саған да байланысты. Тіс ауырып қанаса ораза бұзылмайды. Ұмытып кетіп бір нәрсе жеп қойған адамның оразасы бұзылмайды. Нәпіл намаз ол қай намаз? Парыз намаздардан басқа намаздардың барлығы нәпіл намазға жатады. Неге құстың суретін сала бер?
Ауызды дәл уақытысында жабу керек пе, әлде ерте жаба берсе бола ма? Ерте жаба бересіз. Сағат 4-те ауыз жабу керек болса, сіз сағат 3-те дұғаны айтып қойдыңыз. Енді ортада 1 сағат бар әлі 1 сағат бар. Сол 1 сағаттың ортасында шай ішсең де болады, тамақ ішсең де болады, тағы да тойып алсаң болады, тағы да 5 бармақ жылтып тағы жеп алсаң болады. Қарның ашып бара жатса 1 сағаттың ішінде оразадан болмайды. Бірақ ниетті қайта айтпайсың. Бағанағы сағат 3-те айтқан ниет бола береді. Өйткені кешеде күнде түсіндіріп жатырмын. Ауыз дұғаменен жабылмайды, ауыз уақытпенен жабылады. Міне таң біліне бастады ма қазір? Аузыңыз жабылды, болды. Сен дұғаны 3-те айт, 2-де айт, түнде айт, әңгіме жоқ. Сен дұғаны минал фәжри илал мағриб деп айтам араб тілінде. Қазақша таң атқаннан кеш батқанға дейін ниет қылдым дейсің. Сол таңның атқанда аузың жабылды, кешкі күн ұясына батқанда ауыз ашылды. Тура сол сияқты, тура кешке сағат мысалы айтар 7:45-те ауыз ашатын болса, сен 8-де де ашсаң да болады, 9-да да ашсаң болады. Сенің 7:45-те аузың ашық. О дүниелік, машалла, Сафар, Алла риза болсын. О дүниелік болған ата-анамыздан кешірім қалай сұраймыз? Қабірдің басына барып сөйлесуге болмайды. Яғни бұл істімізді бізде қайтарылған, сөйлесіп, сәлем айтып, мені кешір деген сөздерді айтуға болмайды. Енді қайтыс болған әкемізге не істеуіміз керекті? Шариғатымыз пайғамбарымыз алейхиссалам үйретеді. Артынан дұға қылыңыз, намазға тұрыңыз. Намазда 5 уақыт дұға қылыңыз. Раббана ғфирли ва ли валидайя. Я Алла, мені кешір, әке-шешемді кешір деп күнде айтыңыз. Иншалла сол кешірімге барады. Сауабы басына барып тұрады. Қазақша оқытуған оқса, біз қазақпыз, бәрімізге айтып жатырмыз. Қазақша оқыңыздар деп жатырмыз. Күндіз насыбай атса, темек шексең оразаң бұзылады. Ғар-ғар жасап, тамақты сумен шайса ұмытып, ораза аяй біткен соң 1 күн қоса ұстарыз. Біріншіден, оразада ғар-ғара жасаудың керегі жоқ. Ғар-ғар деген, мұна аузына су алып, түсінбегендеріңізге ғ деп түкіріп тастайтын бұл оразада сондай бір, ораза емес уақытысында дәрет алған кезде сондай бір жақсы сауап амалдардың, бірақ бұл міндет емес. Сөйтіп жасау дәстүрі бар. Ораза айында бұны істеуге болмайды, бұл керек болса, ораза айында бұны істеу макрух болады, әдепсіздік болады. Неге? Өйткені оразаға құрметсіздік болады. Сенің дәретіңнен де ораза жоғары тұрады. Сондықтан оны жасамайсың. Ал енді соны алып жатқан кезде, жай әшін аузың жайып жатқанда, жұтып жіберсең суды, 1 күнге 1 күн ұстайсыз. Бұл әдейлеп болмайды, 60 күн кафарат төленбейді. Дүниеден өткен енем, көршілер түсіме кіреді. Жұма күні анда-санда сізден дұға үміт етіп жатыр, енеңізді, басқаларды бәрі. Алла рахмат етсін. Ауыз беріп кезде дұшқа түсе беріңіз, қажет болса. Тамақ ішіп отырғанда таң намазы кіріп, кешігіп бекіте орсан бола береді. Мысалы, сіздер мен қазір тыңдап отырсыздар, таң намаздың уақытысы кірді. Беткен жоқ, әлі уақыт. Бірақ тек қана тамақ жемеңіз. Тамақ жеген жоқ, жейіп болдың, тойып отырдың да, қарап отырдың. Немесе қазір айтам деп отырып, бүйтіп ұйықтап қалдың. Ұйықтап қалдың, таң білініп кетті. Болды, ниетіңіз қабыл. Қосымша контрольный ниет айтып қоясыз. Бірақ сіздің тәресіне тұрғандарыңыздың өз ниет. Тек қана таң білінгеннен кейін тамақ ішпеңіздер. Содан кейін ниет айта бересіз. Минут уақытымыз бар. 500 адамға дейін жетті. TikTok, Алла разы болсын баршаларыңызға. Ниет қойып тыңдап жатқан барша. Осы айтылған сөздердің әрқайсысы сіздердің жүректеріңізден орын алсын. Ата-анамызды сыйлаған асыл перзенттерден болуға Аллах Тағала баршамызға нәсіп етсін. Дәретсіз ауыз ашуға да, дәретсіз ауыз бекітуге де болады. Дәрет ауыз ашқанда парыз емес. Бұны білмеймін кімді осылай шығарып алғанын. Енді баяғыда бірақ проблема еді бізде. Тіксілекейін жұтайын ба, сілекейін жұтпайын ба, жұтсам не болады, жұтсам не, бұны енді бітірген сияқтымыз. Өзі Қазақстанда өзі 2-3 адам қапты мынаяқтады, осы 2 уақыт жұтпай жүр, қалған бәрі жұтып жатыр жүр. Ендігі екінші проблема шықты. Дәрет алып ауыз ашам ба, дәрет алмасам не болады? Дәреттің қатысы жоқ вообще. Алсаң маладессің, красавчиксің. Алмасаң іштеңкі жоқ, маладес болды, азаматсың. Одан кейін екінші проблема, әйелімді сүйсем бола ма, күйеуімді сүйсем бола ма? Бір 20 минут шыдасаң, 20 минуттен ауыз ашамыз. Сол кезде сүйе бересіз, ауыз ашып алғаннан кейін. Енді қоймай сүйгің кеп тұрса, жарайды, бетінен сүйе қой енді. Бетінен сүйе қой. Одан кейін құшақтаса бола ма, құшақтаса бола ма? Айналайындар. Бұл өзі
басқа уақытта ақ құшақтамайсыздар, түсінбеймін. Одан кейін қақырық деген мына жерде сәресін ішіп отқан адам бар. Осы кезге дейін айттық енді, ол діннің несі жоқ қой деп. Кеше бір кісі оқырманымыз жазды, әкешім ұшынып қалды тыңдап отыр. Өйткені әкесімен, семьясымен тыңдап отырғандар бар. Сондықтан осындай. Күйеуіміз екеуміз үйлендік, бірақ некеге тұрмадық. Егер ЗАГСыңызда, некеңізде болмаса, онда орталарыңыз зина болады. Күнделікті эфир 3:45-тен бастайтын боламыз. Аллах Тағала баршаларыңызға риза болсын. Таң намазымыздың уақыты келіп тұр. Мені жамаатым күтіп отыр. Баршаларыңызға Алла риза болсын. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Күндеріңіз берекелі өтсін.